Ё-моё, тамағым деген ауырып тұр ғой, ё-моё, тамағым, арқам деген ауырып қалыпты. Так. Фух, ё-моё, рахаттанып ұйықтап тұрған кезде. Ей, тоқта! Мен қай жақта жатырмын, ё-моё? Ей, мен аспандамын ба? Ё-моё, мына қараңыздар. Чё за бедрок па мынау? Қандай блок мынау? Бедрок, достар. Ё-моё, қараңыз, чё за бір сундук тұр. Ана, чё за бір арал тұр тағы да. Так, давай сундукты ашып көрейік. Рычаг? Рычаг, достар, бізге не керек рычагтың, ё-моё? Бізге керегі ол ана блоктар керек бізге, блок. Ё, ана аралға барып қайту керек. Ана аралға хотя бы, достар, қараңыздар. Андай бір ағашы бар, кәдімгі жер бар. Бля, мынадан түк жоқ достар, ана бедрокқа не істеймін мен, жемеймін да, ештеңе қылмаймын. Давай. Так, түсінбедім. Қараңыздар, достар. Так, сіздермен бірінші амандасып кетейін. Бәріңе сәлем, достар, сізбен, короче, Дулат, достар. Бүгінгі видеода біз көріп тұрғандарыңыздай осындай, мен осындай бір бедрок аралынан пайда болдым, аспаннан, осындай скайблокта, достар. Білмеймін енді, андай қалай қорқып кеттім, кәдімгі азан тұрғанда басын түсінбей қалдым, өзім үйімде жүргендей болдым. Қазір деген қараңыздар. Ух, бля, шошып кеттім ғой, достар. Сіздер, достар, осы видеоны ары қарай көрместен бұрын, достар, мен видеоны жалғастырмай қоямын, әйтпесе, достар, тіркелмесеңіздер. Так, достар, тіркеліп и комментарий жазып, және де керемет саусақтарыңызбен лайк басып кетеміз, достар. Так, достар, любой комментарий жаза беріңіздер енді. Так, қараңыздар, мына жерде жүзі бір блок тауып алдым, қараңыздар. Не мынау, достар, қараңыздар. Көрінбейтін блок қой, достар. Давай түсіп көрейік. Оп. Қараңыздар. Ё-моё. Ебать, достар, ауада ұшып тұр ма? Қараңыздар, так, давай жайлап бара берейік. Сіздер ардан тіркеліп отырсыздар, анау аралға бармастан бұрын, достар. Так, давай жүгірейік. Ё-моё, достар, мына до конца сияқты ғой, достар. Қараңыздар, қараңыздар. Так, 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 давай, давай, давай. О, о, достар. Ей, достар, қараңыздар ана. Чё за есік? Түсінбедім, достар, қараңыз. Мына жерде кәдімгідей ағаш, кәдімгідей. Давай мына ағаш сындырып алайық. Бізге ағаш керек қазір ана жаққа. Былай-былай заттар қою үшін, былай-былай қарау үшін, достар. Давай мына ағаштың бәрін сындырып алайық. Ну, және де, достар, ешкім жоқ болғаннан кейін чуть-чуть біртүрлі екен енді. Жалғыз өзім, мына аспанда жалғыз өзім күн деген шығып тұр. Қазір кеш батса, ё-моё, мен жоқ, зомбилар жоқ айтпақшы, зомбилар жоқ, мен кеш бата жүре береді екен, достар. Так, давай осы ағаш сындырып болдым. Енді бізге осындай не керек, топырақ керек. Өйткені себебі, достар, ана қараңыздар, ана жерде бір есік көріп тұрмын мен. Осы есікке қазір былайынан заттар, ай, топырақтар қойып, и шығып кіріп көрейік ішіне қалай екен. Е, достар, ана рычаг не үшін керек екенін білдім мен. Анау рычаг, достар, бағана, есікті ашу үшін, достар, сол үшін керек екен. Так, енді, достар, мен енді түсіне бастадым мынау картаны. Бірақ, достар, мені бұл жаққа кім әкеліп тастағанын түсініп тұрған жоқпын мен. Ё-моё, сәл-сәл түсініп тұрған жоқпын. Так, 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 достар, видео қатып жатса немесе дауысым қатып жатса кешірім сұраймын. Так, хо, о, міне, достар, міне, міне. Так, и мынау қалып кетті ғой, достар. Так, так, шығып алайық. Так, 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 абайлау керек, достар, біз абайлау керек. Егер де құлап кетсек өлеміз ғой, достар. Не, осы жаққа келе алмай қаламыз, немесе, бля, өліп қаламыз, достар, кәдімгідей. Так, қараңыздар. Чё за есік, қараңыздар, мына жерде ана қара, ішінде бірдеңе тұр ананың. Көк түсті көріп тұрсыздар ма? Көк түсті Стив па, достар? Давай түсіп көрейік. Так, рычагты алып алайық, бізге рычаг керек. Аха, енді рычагты мына жерге қойып. Ух, достар, есік ашылды. Есік ашылды, достар. Так, абайлау керек. Мына жерде чё за терезе? Ей, сетка ма, не бәле өзі? Тағы ана бізге құлап кетпесек болды, отырып жүру керек бізге. Так, мына жерге қояйық. Ух па, достар. Ух, түстім, түстім, душа. Ох, міне. Болды, болды, достар, қараңыздар. Қазір есікке кіретін боламыз енді. Қазір былайынан былай қойып тастайық, әйтпесе, чтобы, достар, құлап кетпес үшін. Мама, мынау, мама, достар, мынау жетеді ғой, ема. Так, охо, достар, қараңыз, ішінде сундук тұр еще. Давай кіріп көрейік, алып бісміллә деп. Чё, ішінде қазір бірдеңе ат шықпасын, туалет, достар. Қараңыздар, уже кірместен бұрын бір елде шығып жатыр. Мына газ, газ бар, бәле, короче. Бір күн ана от сөндіргіш емес па? Мына жерде салфетка жатыр, мына жерде туалетный бумага жатыр, достар. И туалет жатыр. Давайте, ох, ё-моё, кіріп кеткен емес мынаның ішіне. Қараңыздар, сындыра алмаймын даже бедрок, ё-моё. Давай, жайлап, давай кіріп көрейік. Чё, чё за, достар? Ё-моё. Так, давай алып көрейік. Ну, чё? Ох, достар, қараңыздар мынаны. Алмазный меч. Жам тұрады алмазный меч тауып алған соң. Бұндай деп, достар, мен өмірімде бірінші рет көрдім, достар. Қараңыздар. Мына енді мынаны бедрок сындырмайды, жай бедрок сындырмайды екен, достар. Мына өзіме аламын, достар, конечно, мен. Мына жерде төсек бар, былай, бірақ, достар, бұның ішінде кім жатады түсінбедім. Мына жерде сағат бар екен. Кәдімгі андай Майнкрафттың сағаты сияқты, білмеймін, бірақ чё за, мына жерде лаваның бір бәлелері бар әйтеуір. Так, енді бізге, достар, мына сандықтар қызық болып тұр. Так, так, так. О, ноутбук, достар, қараңыздар. Мынаның, бля, достар, байып қалғансың ғой, бірақ мына жерге мен түсуім керекпін, бірақ. Так, қараңыздар, ноутбук, ё-моё, достар, давай ноутбук сындырып алайын. Ох, достар, кәдімгі. Давай, достар, енді бізге енді осы екі сандық қызық болып тұр. Сіздер, достар, осы сандықты ашпастан бұрын, достар, арнаға обязательно тіркеліп и любой комментарий жазып, кәдімгі лайкты обязательно толтырып басып кетейік, достар. Көп былай баса беріп, баса беріп, баса беріп, достар. Ал, достар, мен ашатын боламын енді. Так, сіздерге 3 секунд тұрамын, сіздер лайк басып тіркеліп алыңыздар. 1, 2, 3. Так. О, достар, алмаз. Ё-моё. Так, давай, давай, бәрін жинап алайық. Ема, достар. Бір стак. Oh my God, достар. Сіздер тіркеліп отырыңыздар. Бір стак алмаз тауып алғансың, достар. Давай, ашып көрейік онда. Так, так, так. Оп. Ё-моё. Мынау қараңыздар. Алма, ем, алма, достар. Так, давай жесір жеп көрсетейін. Ох, ням, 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 ням. Не, мендегі хпны қараңыздар. Ох, достар. Так, менде 4, 5, 6, 7, 8 хп қосылды. 8 хп, достар. Мыналар керек емес бізге, мыналар керек те емес. Мынаны ұстап қояйық сумкаға. Так, қараңыздар. Чё за мынандай, достар, мынандай мен киімді көрмегенмін, мынандай киім деген қандай киімдер, достар? Давай мына киімдерді алып көрейік. Былай былай алайық. Еще эндер глаз, достар. Ё-моё, жақсы болды ғой. Любой жаққа ұша береміз қазір. Так, қараңыздар. Ей, достар, мынандай киім шынымен бір рет көрдім мен. Мынандай цветті киімдер көрдіңіздер ме сіздер? Көрмедіңіздер, достар, көрдіңіздер ме мынандай киімді? Мә, достар, қызық болды, чё за маған. Так, ашып көрейік. Эндер глаз, достар, осындай бірдемелер тұр, әйтеуір алып көрейік. Осындай бір, бұның не керегі бар, түсінбедім. Мынаның балық, бірақ бұл суда жоқ қой, достар. Туалеттен аламыз да, бүйтіп туалеттен. Ой, отырып қалған емес. Міне, достар, балық аулай береді екен, достар, қараңыздар. Балық күтіп тұрайық онда, балық түсетін шығар мүмкін, достар. Ох, достар, туалетке отырып сіздерге көрсетіп жібердім. Ох, мен осылай отырады екен туалетке. Өте керемет деп ішіп алайық қазір деп өтірік айта қойдым. Так, ой, ё-моё, құлақ, құлақ, ой, ё-моё, құлақ құлап жатады ғой. Давай далаға шығып көрейік енді. Бізде осыны киім әдемі, достар. Қолымызға осыны салып бедварс ойнау керек қой, достар, бізге. Так, алманы жедік. Енді бізге не керек енді? Мынаны түсініп тұрған жоқпын, мынаны көрейік қазір қызық ретінде. Мынандай эндер жемчуг тұр екен еще. Давай, достар, ана жаққа мен телепортация жасап көрейін ба или? Өліп қалмасақ, достар, ё-моё, давай соңында істейік. Өліп қалсақ, видео аяқтай саламын, достар. Мынаны лақтырдым, не болды, достар, түсінбедім. Тым болмады, достар, қараңыздар. Босқа мынау кетіп қалды, ё-моё. Давай мынаны лақтырып көрейік. Туманное зелье дейді. Бұның не керегі бар, түсінбедім, достар. Ой, ё-моё, дым керек емес екен, уже кеште батып бара жатыр, қараңыздар, кеш батып кетті. Ема, достар. Давай мынаны лақтырып көрейік, не болса да, достар. Осымен, достар, осыны лақтырып болғаннан кейін видео аяқталады, достар. Сіздерге сразу давай деп айтып қойсын, егер де өліп қалатын болсам, достар. Давай лақтырып көрейік. Оп. Түс, давай. Түспеді, достар, давай. Түспеді, түспеді, түспеді. Давай, давай, мынаның бәрі. О, достар! Мен жеттім, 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 достар, қараңыздар. Опана, достар. Ем, үйдің ішіне кіріп кетесің, достар, қараңыздар. Аспанға лақтырасың. Ой, ойбай, ема, қайтадан орныма келдім ғой мен. Давай, мына жерге лақтырайық кішкене. Давай, қараңыздар. Мына жаққа лақтырып жібересің, достар. Ема, күнге кетіп қалды, күнге. Так, давай, мынаның бәрін лақтырып тастайық. Мына жаққа аспанға лақтырып жіберейік. И мына жаққа лақтырып жіберейік, достар. Мына жаққа лақтырып жіберейік. Ей, ей, ема, достар, давайте, достар.